Әлемде аты аңызға айналған былғары қолғап шебері Мұхаммед Әли 70 жасқа толды. Лас-Вегаста өткен мерейтойға атышулы әншілер, әртістер, спортшылар, белгілі саясаткерлер жиналды. Әлем чемпионын құттықтауға Стиви Уайндер, Дэвид Бекхэм, Ларри Кинг және басқа да әйгілі жұлдыздар келді. Кештен түскен барлық қаражат жүйке ауруларын зерттейтін медициналық орталықтарға жіберіледі. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жолы 27 миллион доллар жиналуы мүмкін. Мұхаммедтің өзі Паркинсон жүйке ауруына шалдыққаны белгілі. Дәрігерлер бұл кәсіпқой боксшының басына тиген соққылардың нәтижесі дейді.